Осылайша карантиндік шектеулер кезінде мемлекеттік сатып алудың арнайы тәртібі қолданылды. Ол 31 желтоқсанға дейін ұзартылды. Бұл тәртіп тауарларды сатып алу және инвестициялық жобаларды іске асыру тұрғысынан өзекті. Если у нас обычно открытый конкурс длится порядка. Егер бізде әдетте ашық конкурс шамамен 45-60 күнге созылса, арнайы тәртіпке сәйкес шамамен 5-7 күн ішінде қарастырылады. Яғни, бұл мемлекеттік сатып алу рәсімдерінің мерзімдерін айтарлықтай қысқартады және инвестициялық жобаларды уақытылы іске асыруға мүмкіндік береді. Бұдан да өзге өзгерістер енгізіледі деп жоспарланған. Они направлены на, скажем так, снижение зарегламентированности государственных закупок. Олар мемлекеттік сатып алудың тіркелуін төмендетуге бағытталған. Бізде мемлекеттік сатып алуларға жеткізушілер ретінде қатысуды жоспарлап отырған заңды және жеке тұлғалар бар. Олар үшін қандай да бір шектеулер алынып, біліктілік талаптары, қаржылық тұрақтылық, салық берешегі төмендетіледі. Қазіргі уақытта мемлекеттік сатып алу саласында жеткізушілер тарапынан туындайтын мәселелер де бар. Әрине, бұл тұрғыда ауқымды жұмыс жүргізу қажет дейді мамандар. Абзал Азаматұлы, Аслан Абуталипов, Василий Вережников, Шахангер Мұқамбетов, Көкше ақпарат.